мектеп ескі мектеп қой негізі. Иә, иә. Ой, баяғыда не деген мұғалімдер болды ғой, шіркін. Ту, біздің ата анамыздан артық қарайтын еді ғой бізге. Қойыңызшы. Э, сондай мұғалімдер болды ғой. Ай, ана ағайлар ұрғанда бар ма? Ағайлар ұрған кезде, ой, жаның шығарып ұратын еді ғой. Ой, үйге барып ағай ұрды, апай ұрды деп айта алмайтын едік қой. Ой, қосылып ұратын тұғын. Ой, 20 жыл болды ғой мен осы жерде бітіріп кеткеніме. Мә, папа, сіз де осы мектепте оқыдыңыз ба, не? Ой, осы мектепте оқығанмын ғой мен. Мә. 20 жыл болды бітіріп кеткенімізге. Биыл 20 жылдық қой. Е, бәсе, кеше апай айтқан, сен сияқты ешак басты осыдан 20 жыл бұрын көрдім деп. Кім айтты? Апай айтты ғой. Ол маған неменеге айтып жатрсың оны? Жай есіме түсіп кетті. Бар, бар, сабағыңа бар. Ей.